Қазақстан Республикасының премьер-министрдің орынбасары Жеңіс Қасымбек жұмыс сапармен Тәжен кеден бекетіне келді. Сапар кезінде Нұрлы жол бағдарламасы аясында құрылысы жүріп жатқан ұзындығы 85 шақырымдық Бейнеу Ақжігіт Өзбекстан шекарасын жалғаған тас жолының жұмыстарымен танысты. Қазір аталмыш асфальттың 65 шақырымы аяқталып, 20 шақырымы төселініп жатыр. Болашақта транзиттік көлік ағынын айналатын халықаралық бағыттағы тас жолдың жұмысына 360 жұмысшы, 250 техника жұмылдырылған. Бұдан бөлек, жолдың екі жағынан жолаушыларға арналған арнайы қызмет көрсету орындарын салу жоспарда бар. Ол үшін инфрақұрылымдық инженерлік жұмыстарды қолда байлап тұр. Осы мәселенің түйінін шешу үшін қаржы ретін оңтайландырып беруін аудан әкімі Бейнеубек Әбілев өтініш етті. Аталмыш жол аса маңызды көлік инфрақұрылымы болып табылады. Ол Өзбекстан шекарасынан басталып Бейнеу ауданының үстімен өтеді. Осылайша құрық порты арқылы шетелге жүк тасымалын күшейтуге мүмкіндік береді. Планируется сдача реконструкции дороги. Барлық жұмысты аяқтау осы жылдың екінші жарты жылдығында жоспарда тұр. Бұл жол екінші дәрежелі жол болып есептеледі. Жолда жолаушылар үшін барлық жағдай жасалатын болады. Қысты күні жылыну орындары мен екі демалу алаңдары салынады. Сондай-ақ жол астымен 13 су ағарлар орнатылды.